Сіздер қазақ елі, менің аты жөнім Ошақбаева Семейгүл. Мен осы аштық акциясына қосылу себебім осы қарсылық көрсетіп жатқан азаматтарға қолдау көрсету мақсатымен. Талаптарымыз келесі: Есіл сотының заңсыз 2018 жылғы және 2020 жылғы Есіл сотының аудандық шешімдерін не баспасөз бетінде ашық жарияласын біздің конституциялық кеңесіміз парламентпен бірге. Міне 30 июнь күні, 3 күн емес, ертең жоқ, бүрсі күні болады екен. Соған біз қалайда қол жеткізуіміз керек. Біз олар заңды құқықтық баға беру керек. Осы заңсыз шешімдер не баспасөз бетінде жариялау керек, немесе оны заңсыз деп табу керек, біздің сәйкестігін тексерсін және осының негізінде 405 бабымен сотталып жатқан азаматтарымыз шұғыл түрде босану қажет. Сондай ақ үй қамағында отырғанда көптеген адамдар, азаматтар бар. Осы біздің енді қолымыздан келетіні әзірше осы аштық акциясы, және де қазақ халқына айтарым, бір-біріңізбен бөлісіңіздер, не үшін бұл адамдар аштық жариялап жатыр, қандай мақсатпен, соны білу керек. Бейжай, енжар, бой күйез деп айтып жатыр ғой Серікжан ініміз, сол секілді осылай сен тимесең мен тиме бадырақ көз күйінде қалмаңыздар. Осындай қолдау көрсетіңіздер. Қолдау көрсеткенде сіздерді аштықпен емес, бөлісу ретінде, бір-бірлеріңізге жаппай таныстыру ретінде қолдаңыздар. Барлық жаңа Орал, Шымкент, Алматы, Астанада ашып жатқан азаматтарға қолдау көрсетемін. Все, көп-көп рахмет.